Как зовут? Назерке. Назерке. Когда ты раз Назерке? Вот сидит раз Я вот сижу. Ага. Не у нас на жизни сала. Странно, у нас на жизни барвоны. Барвоны. Наурызбай ауданындағы бұл ойын алаңдарын мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы аясында құрылыс компанияларының бірі салған. Жаңа Алатау қоғамдық қоры ауданда осындай орындарды ашу үшін арнайы конкурста жариялаған. 500-ге жуық демеушілерден қажетті қаражатты жинапты. Келесі айға дейін бұдан бөлек Наурызбай ауданында тағы 5 ойын алаңы қолданысқа берілмек. Оған жұмсалатын қаражат көлемі 114 миллион теңгені құрап отыр. Осы ауданда қазір осындай 6 алаң болады. Екіншісі ода дайын қазір. Сәл ғана жұмысы қалды, әйтпесе сол дайын. Енді ойлаймыз, болашақта осы қор 500-дей спонсорлар болды, олар қаражат бөлді, соның арқасында осы жұмсап іске асты. Сонымен қатар аталмыш ойын алаңдары жергілікті пәтер иелері кооперативтеріне берілетін болады. Ал Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек ойын және спорт алаңын өзі бақылаудан өткізді. Ең бастысы Наурызбай ауданында әкімшілік нысандар бой көтеретін болады. Аудан тұрғындарын аңғайлы болу үшін әрине. Сонымен қатар мұнда қол жетімді баспана бағдарламасын іске асырамыз. Елбасы тапсырғандай тұрғындарға төмен бағамен пәтерлерді береміз. Инфрақұрылымды, жолдарды жөндейміз. Жергілікті бюджеттегі қаржының 60% осы Наурызбай және Алатау аудандарының дамуына жұмсалады. Бұдан бөлек алаңдарды салып берген құрылыс компаниясы ауланы жарықтандырып жүргінші жолын да салып берген. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасының шарапатын көрген тұрғындар алғыстарын білдірді. Халықтың атынан ризашылығымызды білдіреміз. Халыққа мынандай жақсылық жасау деген ғажап дүние. Балалар мерекесіне орай Алатау ауданында да 120 орындық балабақша ашылды. Жалпы Алатау ауданында мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 12 балабақша ашылыпты. Олардың құрылысына 27 миллион теңге инвестиция тартылған. Азамат Әуесхан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.